Канадалық полиция Квебектегі мешітке шабуыл жасаған күдіктінің бірі 27 жастаған Александр Бисонетке айып тақты. Ал тағы бір іске қатысты деген кісі Мохаммед Хадир енді куәгерге айналды. Естеріңізге сала кетейік, жексенбі күні кешкісін белгісіз үш адам Квебектегі мешітке келушілерге шабуыл жасады. Салдарынан 6 адам қаза тауып, тағы 18 адам жараланды. Оқыс оқиға кезінде мешітте 40-қа жуық адам болған. Оқиға орнына жеткен полицейлер күдік екі адамды ұстат, ал үшіншісі ізін суытып үлгерген. Қазір күдіктіге іздеу жарияланды. Канаданың премьер-министрі Джастин Трюдо аталмыш оқиғаны айыптап террористік әрекет деп атады.